Күңгірді Түркменстан және Өзбекстан мемлекеттермен байланыстыратын тәжен және темір-баба шекара бекеттерінде бақылау күшейді. Ондағы қызметкерлер дайындықтан өтіп, санитарлық карантиндік бекеттер қажетті жабдықтармен қамтылды. Бұл жөнінде коронавирусқа қарсы штаб мүшелері қоғамдық коммуникациялар орталығында өткен брифингте мәлімдеді. Бұған қоса Ақтау халықаралық әуежайында Ресей бағытындағы әуе рейстерімен келетін жолаушыларға бақылау күшеймек. Мамандардың айтуынша, коронавирус шыққалы өңірге бірде-бір Қытай азаматы келген жоқ. Аймақта 40 шақты Қытай компаниясы жұмыс істейді, онда 200-дей аспанасты елінің азаматы бар. Ақтауда коронавирустық инфекцияның алдын алу үшін 22 адам оқшауланды, олар бір аптадан соң үйлеріне жіберілмек. Ешқандай коронавирус тіркелген жоқ, бірақ ПЦР анализ бойынша бір екі адамда просто жалпы грипп шықты. Көбісі Иранға қайтқысы келмейді, осында визасы бар, бірнеше айға. Сондықтан осында ағайындар болғасын, жалпы олар Наурыз мерекесіне, Амал мерекесіне келіп атқан туыстарына.